Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін Қарт Ерейментауға Нұрқожа батыр шаңырақ көтеріп жатыр. 300 адамның басы қосылған халал тойға келіп қалдық. Бізбен бірге болыңыздар, кеттік. Мінекей, ортамызға біз домбырамен қазақ қылышқа басын имесе де қасиетті қара домбыра бабасы екен. Ендеше, бисмилля деп келініңіз. Нұрқожа, арқатаңнан тартсам да, беріңнен тартсам да, тек таталың ұлысын кепсініп шығар асқарға. Айналайын екі жас, бір-біріңізді жылатпа, махаббаттың туын құлатпа, шаңырақтарың айналсын жер бетіндегі жұмаққа деп қос құлымызға бір қошемет соғып қойыңыздар. Сіздердің қошеметтеріңізбен, ыстық ықыластарыңызбен махаббат. 57 деп айтады дейді. Рахмет, рахмет, рахмет. Апа, үйге барғаннан кейін давление көтеріп кетіп жүрміз, содан кейін тамаданы боқтап жүрмексіз. Тамаша. Екіншісі, мына жігіттер ішіп алған кезде жылайды екен ғой, ардақтар. Бәрекелді, рахмет, рахмет. Тамаша. Қыздай деген ұнады ма? Түк, шіркін.